Дәл осы мәселені Қазақстандағы блокчейн және дата орталықтар индустриясы қауымдастығының заңгері Аслан Қуатбекпен талқыласақ. Қайырлы кеш. Аслан Мырза, елде электроэнергиясы жетпей жатқан жақсы білесіз. Сіздер бұл проблеманы қалай шешуге болады деп ойлайсыздар? Иә. Елімізде электроэнергия тапшылығы енді бар екенін жақсы білеміз. Бұл әрине бүгінгі таңда ең өзекті проблемалардың бірі болып табылады. Цифрлық майнингпен айналысатын қауымдастық мүшелері тұтынушылар ретінде қарастырылады. Сондықтан да цифрлық майнинг саласында қызмет ететін компаниялар өз тарапымыздан біз тек ішкі нарықта ғана емес, сырттан электр энергиясын сатып алу, сонымен қатар энергия қуаттарын, оның ішінде жаңартылатын энергия көздерін құруға инвестиция жасау мүмкіндігін қарастыруға дайынбыз. Осы уақытқа дейін майнингті компаниялар үкімет тарапынан қойылған қандай шарт талаптармен жұмыс деп келді, әрі қарай қалай жұмыс істейді? Цифрлық майнинг саласында қызмет көрсететін заңды түрде әрекет ететін компанияларды айтатын болса, Қазақстандағы кез келген кәсіпкерлер субъект секілді, олар Қазақстан Республикасы заңнамасының талаптарына сәйкес әрекет етеді. Мысалы үшін компанияны ашады, тіркеледі, керек жабдықтарын кеденнен өткізеді, бір тиісті салықтарды мен міндетті төлемдерді, бәждерді төлейді, қызметкерлерді жалдап, олардың жалақысын төлейді. Оның бәрін осы сәтке дейін оның бәрін істеген. Енді былайша айтқанда, енді әрі қарай сонымен сол сияқты, енді компаниялар сонымен сол жолдарымен әрекет ететін болады, ешқандай өзгеріссіз. Жақсы, рахмет, Аслан Мырза.